Ustaz tağa bir sorak, buna namazın vaxtları, kendi canına kayıt oturum var. Geografiski nemen, kartamen, internet yok bulad, başka buladı. Bangat namazı, jarık boğundan kün çıkkanga deyin. Men, yani bilip jürgenim. Besin namazı, kak tövbeden asqandan, kün kak tövbeden ortadan asqana kiyin, Екі көлемді түсінге дейін. Жоқ, ол асыр ғой. Соға асырға дейінгі уақыт 5-нің уақыты ғой. Иә. Кейін көлемдің любой заттың екі есе бойындай болғанша, сол кезде асыр кіреді. Асыр кіреді, иә. Содан күн батқанға дейін асырдың уақыты. Ақшам намазы күн батқаннан қараңғы болғанға дейін. Жұлдыз шыққанға дейін. Сұраңыз бізге. Жоқ, сол дұрыс. Не? Көп адам былай болады да. Ano, en o sapar turalı kutu anın sapar salatı. Sapar'a çıkan gizde sıra bostan kutu ile. İlden avuda çıkan ikin basit alanı var yok. Misal 150 km'e şahinde vardır mı? 85 km'e ikin basit alanı. Yani misal da üyde 5 namaz vaat kırdı ben asla çıkıp gittim o yolga. Sapar'ım vaat kırdı. Sapar'a çıkıp gittim yolga. Ket barladım yolda. Kaygızda okuyuz namazında. Қандай оқимын? Сапара оқимын ба? Одан кейін ол жақта қаза болып қалса қалай болады? Мына жақта қаза болып қалса қалай болады? Осы мәселені кішкене былай болады. Жақсы. Жаңа сапардың екі шартын түсініпсіздер, Аллаға шүкір. Бірінші шарты баратын жеріңнің ұзақтығы 85 шақырымнан аз болмау керек. Аз болмау керек. Мысалы, баратқан жеріңіз 80 шақырым болса, онда намазыңызды толық оқисыз. Жолда да, ол жақта да, бұл жақта да. 80 болса. 80 болып қалса да енді? 85-тен аз ғой. Қашықтықта. Енді екінші мәселе, жаңа оразаға айтқандай, намаздың уақыты, жаңа намазды қысқартып сапарға оқу үшін сол 85 шақырымға жеткеннен кейін басталады ма ары қарай? Жоқ, қазір намаз уақыты кірді, бірақ әлі мен 85 шақырым жүрген жоқпын әлі. Қай кезде басталады десе, ол ауыл біткен жерден басталады. Ауыл. Мысалы, әр ауылдар бар ғой өзінің, шекарасы бар да? Ауылдың біткеннен кейін арғы кішкене бір жерлер басталады ғой, ел жоқ. Міне осы жерден басталады сапар намаз. Ауылдан әлі 1 км шықпадың әлі. Намаз уақыты кірді. Е, қой, намаз оқылайық деп жағаға тоқтайсыз да, намаз қалай оқисыз? Сапарға оқып аласыз. Сапарға оқисыз. Немесе үлкен қаланың ішіне кетіп барасыз. Мысалы, Алматы шаһарында тұрасыз, қала үлкен мегаполис. Сапарға кетіп барасыз бірақ. Қаланың ішінен шықпай, үйінен шығып кеттің бірақ. Қаланың ішінен шықпай намаз кірді. Анау саяхат жақтан келе жатып тастаққа жеттің де енді. Намаз кірді. Намаз қалай оқисың? Толық оқисың. Неге? Сіз жаңа қаланың территориясынан шыққан жоқсың әлі. Дұрыс, сапарға шығып қойдыңыз жолға. Бірақ әлі жаңағы белгіленген шекарадан шыққан жоқсыз. Алматыдан шықтың, қаскелеңге жетсең мысалға. Иә. Немесе біздің Абайдан шықтың да Сарыағашқа жеттің. Қысқартып оқисың. Өйткені Сарыағаш уже бөлектер. Абай бөлек. Анау намаз сол жақта кірді ғой. Қай жақта кірді? Кіре бересің? Кіре бересің. Шақырым деген, енді мына Алматыда тұрсыз, мына бетте. Алматының өзі мына қанша? 30 км ма бұл арасы? 20 км дейікші ма? Siz mana jaqtan chiqdingizda baratin yeringiz qani nega jetdir o'zingizni mekaningizdan uyingizdan 85 yil asib tur baratin yeringiz a biroq qalani chetidan asqan yo'qda soni qay yerdan esepteymiz uydan ba yo qalani chetidan esepteymiz safarda yo'q men o 85 shahrim eni uzun qala ko'rmabdim men hali unday yo'q 85 degan yo'qmi 20 km dedim masalan bizning tabo uydan esepteysiz ba yo'q Ауылдың шетінен ба? Қаланың шетінен есептейсіз ба деп отыр мана нені? Араға шықты. Түсіндім, түсіндім, түсіндім. Мысалы, қаладан ба? Немесе үйіңізден баса есептейсіз ба деп жатсыз ба? Қаладан есептелінеді ғой. Қала шетінен шекарасынан ба? Иә, иә. Қаланың шыққан жерінен баса есептеледі. Екі қаланың арасы өзі жазылып тұрады ғой. Мысалы, Алматы мен Шымкенттің арасы осынша шақырым дейді. Ол жерден сіз үйіңізден баса есептеп тұрған жоқ қой жерде. Алматы қай жерден басталады? Көріп тұрасың ғой, анау Атардан өткеннен кейін Алматы облысы жазылып тұрады. Мына жақтан шыққаннан кейін анау Таразға жетпей, анау күйіктен Шақпаққа келген кезде Жамбыл облысы деп жазылып тұрған жерде. Мына жағын қарасаң, оңтүстік облыс жазылып тұр, Түркістан облысы деп. Осы жер ғой границалар.
Мен ош жерде масалы эсептелинет да. Эгер жана сиз айткандай сурак болсо. Устаз, бул кисинин сурап аткан жагы маселе болсо, сиз жооп бергендей болуп тур гой. Жалпы кала болатын болсо, кандай 20 км, 30 км болсо да, каладан чыккандан кийин башталат да. Да, да. Башка кала баары сиздин үйүңүз сыяктуу болуп турган жерде. Жана айттым го, каланын ичинде жүргөнүм. Sonra ben siz için turgoluklu yer boyu hesaplarını da. Tez çıkma değil mi? Ağulun şeyleri sıkıştığı mı? Ağulun. Ağulun başına koymaksın. Tümde. 85 kilometre çıkıp atıp da, bırak namaz kırdı, namaz kırgen orada çıkıp gittik de, namaz kırgen gezi ağulun olduk da, bırak namaz olmayı çıkıp gittik. Çıkıp ettiniz der. Bol tokta, bir şeye tokta istiyor o, sancı asıl bastır o. Su şu alay. Ustaz o yerde namaz. Bol namazı sabah okuyup gide beresizler. Vakti kırdı da ona ustaz da. Kimin gece çıktı da? Kiremez endi. Mesela namaz kırdı. Ya jüre ber ana Gazprom'da ka zaprap jasa bolayt dedi de jürüp kettiniz da. Jok eger özüngizde erik bolup tursa şu üyde okup alasam osu namaz vakti. Kanday problema? Jok endi. Mesela her türlü jagdaylar boladı go. Jagdaylar. Jok arine ol mesela üyden mayışına kızganşa namaz vakti kırdı. Jıl suyu dayatınız alıp dayın tursun bari. Әрине оқу алып шыққансын ғой деп осызда. Ал бірақ жаңағыдай, иә, үйден вариотордан шығып, машинаға отырып жүріп баратқан кезде, Аллаху акбар деп сәжде кезетін мысалы, азан айтып жатыр. Ойбай, тоқта қатын вариотордан шығып, қайтадан кіріп намаз оқыған деп жүре бересің де, бисмилла деп. Жүріп кете бересің. Қажы көп қой өзің. Е, мешіт көп қой, қазір.